Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Өзіңіз үшін яратқан нәрсені қардашыңыз үшін яратқаншыға қадар біріңіздің де иманы толы болмас. Нешік аңларға мұны? Өзіңнің қардашыңа ярату біздің екі түрге бөліне. Біріншісі уәджіп, екіншісі мұстахаб. Уәджіпке келгенде бұл шариғат мәселесінде. Мәселен, сен китап оқисың екен, Құран оқисың екен, демек сен шулай қардашыңа яратырға тиіс. Сен ғылым аласың екен, шул ғылым алуны сен қардашыңа яратырға тиіс. Хадисләр оқисың екен, шул хадисләр оқуны сен қардашыңа яратырға тиіс. Әгер сен яратмасаң, демек сенің иманың тулы болмай. Хәм біз айттык, вәҗиб дидек бу яратуны. Хәм сен яратмасаң, сен демек гынах аласың өзіңе. Гынах аласың, хәм сенің иманың тулы болмай. Ә екіншісі мустахаб. Қойшан сен дүниеви нәрсәләрне өзіңнің қардашың үшін яратасың. Мәсәлән, Yaratasın ki motor kiyinirge. Demek, ha? Kardeşin için yaratasın motor kiyinini. Yaratasın ki mesela temni aşırga. Demek, kardeşin için de yaratasın temni rizik. Yarar. Nişik anılırga yaratasın. Nerse o yaratu? Yaratu koyşan sin uzinde bulgan nerseni kardeşinde buluğun tülesin. Bariken sinde demek motor kiyin. Sin şuluk motor kiyinini kardeşinde buluğun tülesin. Bariken sinin malın. Demek sen şuluk malını kardeşinde buluğun tülesin. Hem bu yaratı bu anladınız mı?